Әлемдік экономикадағы тұрақсыздыққа қарамастан Арселор Метал Теміртау компаниясы соңғы 4 жылда ұдайы кеңейіп, жылына орта есеппен 400 миллион долларға дейін инвестиция салды. Бұл туралы бүгін елбасы қабылдауында аталмыш компания төрағасы әрі бас атқарушы директоры Лакшми Метал мәлімдеді. Елбасы компанияда жұмыспен қамтылған еңбеккерлерді әлеуметтік тұрғыдан қолайлы жағдаймен қамтамасыз етудің маңыздылығына ерекше назар аударды. Кездесу қорытындысы бойынша компанияның ел экономикасындағы маңызды рөлі және оның индустриялық инновациялық даму бағдарламасының екінші 5 жылдығына қатысуының қажеттігі атап өтілді.